Екінші курста, мысалы, ертең, қазір бұл ничего ше, ертең емтихан ғой, иә? Иә. Емтихан строго 2000-нан ғой. Сөйттім ғой былтыр мен. А қазір емтихан емес қой бізде. Емтихан емес қой, не дейсің енді? Наличка бермей тұрсыңдар ғой, не дейсің маған? Берсе, сен 1500, пожалуйста, бер. Апай, стипендиядан береміз ғой. Береміз деп бәрі. Жоқ болып тұр да, апай, қазір бізде. Стипендиядан береміз деп. Міне ғой, берілген қарыз, білесіңдер ғой. Қарыз, сендердің группаларың уже қарызбен қатырып кетті. Апай, міне, жаным, міне, иманым, күйеуі не қылады, 1000 теңге сажып береді деп қойдырып кетті. Болды. Қоямыз. Өздері, мысалы, автомат алатындары бар, ішінде жақсы оқитын студенттер, оны қойып жіберемін, келіп тапсырып алады, өздері алып кетеді. Бұл төрт қыз, ол өздері, мен не демеймін. Бұл қыз жыл бойында сабаққа кешігіп келді біріншіден, екіншіден, келіп ұйықтап отырады, үшіншіден, дәптері жоқ.